Құрметті қонақтар, құрметті форум қатысушылары, стратегиялық бастамалар форумына қатысушылар, сіздерді ұлы көші-қон, яғни болашақтың көші-қон қатерлері тақырыбында көргеніме қуаныштымын. Және біз осы көші-қон проблемалары жөнінде сөз қозғаймыз. Ендігі кезекте біздің спикерлерімізді таныстырып өтуге рұқсат етіңіздер. Бірінші кезекте біз гибридті форматта өткізудеміз және бізде екі қонағымыз онлайн режимде қатысып отыр. Ол Саясат Нұрбек, ғылым және жоғары білім министрі. Саясат, байланыстасыз ба? Я, Руслан, сізді жақсы естіп тұрмын, жақсы естіп тұрсыз деген ойдамын, Алматыдан қосылудамын. Второй спикер. Екінші спикер, ол да онлайн қатысып отыр. Құмар Ақсақалов, яғни солтүстік Қазақстан облысының әкімі. Руслан, сәлеметсіз, мен байланыстамын. Және енді кезекте осы қонақтарымды шақырғым келіп отыр, олар залда отыр. Ләззат Ибрагимова, Отбасы банк акционерлік қоғамының төрайымы. Добрый день. Қайырлы күн. Және Ербол Төлегенов, стратегиялық бастамалар орталығының кіші серіктесі. Енді кезекте бірден біздің шарамызға көшуіне рұқсат етіңіздер. Және бүгінгі күні халықаралық сарапшылардың яғни пікірі бойынша 280 миллион яғни мигранттар бар. 4% от всего населения. Яғни бұл жер шарында яғни қарап отырсаңыздар осындай мигранттар тобын көрудеміз және олардың әр қайсысының өзіндік бір көшуіне яғни себеп болған түрткілері бар, бірақ та олардың әр қайсысы яғни өзінің өмірі, өзінің туған туыстарының өмірі үшін жақсы жағдайды іздеуде және көші-қон жағымды және жағымсыз жақтары болуы мүмкін және белгілі бір мемлекеттер үшін көші-қон яғни өзін жаңа еңбек ресурстарымен қамтамасыз етуге мүмкіндік береді, жаңа экономикалық өсімді беруде және халықаралық сарапшылардың пікірі бойынша бұл мигранттар жалпылама әлемдік жалпы ішкі өнімнің 9% құрауда, бұл 3 триллионға яғни жоғары, егер де ол мысалы мигранттар өз еліндегісінен көрі және белгілі бір тәуекелдер бар, олардың барлығы осы нарықта белгілі бір теңгерімсіздікке, әлеуметтік жағынан яғни көңілі толмаушылыққа, тағы басқаларға алып келуі мүмкін және бұл жерде едәу бір эффект яғни көші-қон ағындарына байланысты бұл саяси, экономикалық, әлеуметтік жағдай біз бүгін көріп отырғанымыз бұл жерде ең бір маңызды тұстар яғни ең тартымды елдер ақш пен германия екендігін көрудеміз. 70-ші жылдары 12 миллион мигранттар болатын болса, ал бүгінгі күні 50 миллион мигрант бар және германияда кейінгі 20 жылда яғни мигранттар саны 16 миллионға дейін артқан болатын. Қазақстанда бізде де белгілі бір осындай өсім тенденциясы бар. Кейінгі 20 жылда 800 мыңдай адам келді және бізде теріс сальдо, онда миллиондаған адам кеткен болатын және бұл тенденциялардың бірі бүгінгі күні көші-қон процестерінің белсенді бола түсуі. Және бірінші сұрақты бірден яғни солтүстік Қазақстан облысының әкіміне қоюыма рұқсат етіңіздер. Құмар Ақсақалов, сізге сұрақ, осы мәжбүрлі көші-қон миллиондай адамды құрайды деп есептелген болатын және мигранттардың қанша бөлігі солтүстік Қазақстан облысында тұрақтап қалды, белгілі бір яғни осы мигранттарды орналастыру бойынша тосын жайттар болды ма? Бізде сіздер білесіздер, солтүстік Қазақстан облысы шекаралас аймақ болып табылады және яғни 7,5 мың осы шекараның бізге 2,5 мың километр біздің облысқа келуде және 21 қыркүйектен 1 қараша аралығында яғни көшіп қонушылардың осы солтүстік Қазақстан облысына біздің аумағымызға келуін көрген болатынбыз. Яғни мұнда айтатын болсақ, шекарадан өту бойынша айтатын болсақ, алғашқы күндері 8,5 мыңдай азамат
яны халқа қызмет көрсету орталына ЖСН-ді алу үшін жүгінген болатын олар банктік операцияларды біздің карталар арқылы жүзеге асыруға мүмкіндік беретін еді және осының ішінде яны 92 мың азаматтың ішінде яғни сол бір жылдың көлемінде тұру жөнінде өтінішпен яғни 3000-дай адам жүгінген болатын және оның 6000-ы өзіндік яғни рұқсат алды және Қазақстан Республикасының аумағында ресей азаматтары 90 күн бойында бола алады және осы 90 күннің ішінде жұмысқа орналаса алады. Егер де адам осы біздің еліміздің аумағында көбірек қалғысы келетін болса 90 күн және одан жоғары, онда ол рұқсат алуға жүгінеді және ондай адамдар саны 1300 екендігін көрудеміз және осы құжаттарды яғни рәсімдеу барысында ешқандай бір тосын жайттарды көрген жоқпыз және осындай бір яғни ағынды көргеннен кейін біз қосымша фронт офис ашқан болатынбыз және бұның барлығы тез жүзеге асырылды және белгілі бір тосын бір күтпеген жайттар яғни біз ондайларды көрген жоқпыз. Көп рахмет Құмар Іргебайұлы. Біз яғни шын мәнінде мұндағы маңызды факторлардың бірі яғни осы облыстың тартымдылығына байланысты ол әлеуметтік экономикалық дамуы оның яғни әлеуметтік инфрақұрылыммен қамтамасыз етілуі. Сонда Құмар Іргебайұлы, сізге екінші сұрақты қойғым келіп отыр. Егер де Ресейде мобилизацияның екінші толқыны болса, яғни көші-қонның екінші толқыны болып, адамдар ағыны яғни екі есеге артып кететін болса, мұнда облыс осында мигранттар санымен қалай жұмыс істей алады және оның белгілі бір осы мигранттардың келуінен сіздің өңіріңізде жағымды тұстарын көріп отырсыз. Мысалға сіздің өңіріңізде яғни жалпылама барлық ел бойынша яғни бұл сұраққа жауап бере отырып мен мына мәселе жөнінде айтып кету керек деген ойдамын. Яғни көші-қон процестері олар әрбір елдің экономикасы үшін із-түзсіз қалмайды. Сарапшылардың пікірі бойынша олар инфляцияның өсуіне ықпал етеді және біз осы азық түлік тамақ өнімдерінің яғни қымбаттауын көрудеміз. Сонда да сонымен бірге логистикалық әртүрлі тізбектер, тәуекелдер, сонымен бірге бұл инфляция көптеген мемлекеттерді қамтыған болатын жаһандық экономикадағы және бұл әрі қарай жалғасып жатқан осы конфронтацияның салдары біздің көріп отырғанымыз халықаралық сараптамалық қауымдастық оның барлығы яғни осы ешбір дағдарысқа ұқсамайтын дағдарыс ретінде атауда яғни жоғары инфляция көптеген елдерді шарпыды және қазан айында Америка Құрама Штаттарында инфляция 7%-ке жеткен болатын. Сондай ақ мысалға айтатын болсақ, Англияда 40 жылдың ішінде осындай бір инфляция көрініс тапты. Яғни бұл жерде көші-қон процестері яғни жаһандық азық түлік дағдарысын арттыра түседі. Бұл жөнінде айтуымыз керек және мысалға жер шарында адамдар көп дүниеге келуде және кейінгі 50 жылда әлем халқының саны екі есе өсті және біз кеше ақпаратты көрген болатынбыз. Біріккен ұлттар ұйымының яғни осы 8-ші миллиардты яғни тұрғын тіркелген болатын және олардың барлығын яғни тамақпен қамтамасыз ету керек. Яғни 2050 жылға қарай жер шарының тұрғын халқы саны 10 миллиардқа дейін жетеді деп күтілуде. Ал азық түлік тауарлары 70%-ке дейін артады деп күтілуде және барлығын осы азық түлікпен қамтамасыз ету керек киім кешекпен және біздің еліміз осы сын қатерлерге дайын болуы тиіс және біз бірінші кезекте азық түлік қауіпсіздігін қамтамасыз етуіміз керек. Агроөнеркәсіптік кешенде өсімдік шаруашылығында біз белгілі бір нәтижелерге келудеміз. Ол еңбек өнімділігінің артуы,
және бұл жерде үлкен бір сала, онда көптеген жұмыстарымызды жүргізуіміз керек, оның ішінде мал шаруашылығы, біз әлі де өзімізді сүтпен 100% қамтамасыз етпеудеміз, яғни әлі де импорт көп екенін көрудеміз, ет пен сүттің, сондықтан да біз өзіміз, яғни жалпылама сүт тауарлы фермаларды дамыту бойынша іс-шараларды жүргізудеміз, және кейінгіде 24 осы ферманы жасасақ, қазір енді тағы 17 ферманы құру мәселесін қарастырудамыз, яғни көптеген нәрсені жасау керек, толып жатқан сабақтас салалар дамуда. Мысалға 400 миллиард теңге бізде пул инвест жобалар бар, онда көптеген мысалға жұмыс орындарын құру бойынша, яғни біз өзіміз осы құрылысты дамыту бойынша мәселелерді қарастырдық, яғни мұндағы инвестиция, яғни бұның барлығы жұмыс орындар, бұның барлығы неге айтып жатырмын, өйткені барлық жерде яғни жұмыс күші керек, және еңбек мигранттары, яғни мысалға сіз айтқан сценарий барысында тағы да біздің Қазақстан аумағынан өтетін болса, біз көпшілігін яғни қамтамасыз ете аламыз, бұның яғни өзіндік жағымды жақтары да бар, және біз осы міндеттерді шеше аламыз деген ойдамыз. Ал енді инфрақұрылымы бойынша біз өңір, яғни екі алдыңғы күн, онда адамдар яғни өтуде, және сіздің яғни болжамыңыз бойынша өңір оған төтеп бере алады ғой, екі есе өссе де. Иә, алғашқы күндері мұнда барлық ел бойынша мысалға айтатын болсақ, жалға алу құны жоғарылаған болатын, қонақ үйлер толып кетті, және олардың барлығы түсінікті болғаннан кейін жағдай өзгерді. Біз қазір кезеңде көптеген осы мәселелерді көрмеудеміз, қазір кезеңде шекараны мыңдаған адамдар өтуде, және осындай жағдай. Біз тағы да сізге қайта ораламыз, енді кезекте залға қайта оралайық. Мына жерде басты критерийдің бірі ол көші-қон ағындарына ықпал етуде, ол геосаясат, саясат, және келесі өзімнің сұрағымды Ербол Төлегеновке қойғым келіп отыр. Ербол, сіздің ойыңызша бұл осы болашақта, яғни көші-қон ағыны қаншалықты ұлғаюы мүмкін? Оңтүстік елдерден көші-қон бар ма, және оның әлеуеті қандай? Мысалға ең бір нашар сценарийлардың өзінде, оған дейін, яғни алдыңғы сессияда талқылаған болатынбыз. Всем добрый день. Құрметті қатысушылар, CSI компаниясынанбыз, және әртүрлі зерттеулерді өткізудемін. Яғни онда бір реттік көшке байланысты айтатын болсақ, мысалға онда яғни 300 мыңды мобилизациялаған болатын, егер де мынау Польшада құлаған зымыран одан сайын жанжалдың ушығуын алып келсе, онда менің ойымша яғни мигранттар саны көбейіп кетуі мүмкін. Мысалға айтатын болсақ, яғни Қазақстанға келетін адамдар, мәселен Ресейде осы 20-дан 30 жасқа дейінгі 13,5 миллион адам бар, және егер де одан ары қарайлатын болсақ 30 миллион, және олардың ішінде мысалға Қазақстаннан 90-шы жылдар көшіп барған адамдар бар, бұл 2,5 миллион адам, яғни мұнымен қоса 600 мың этникалық қазақ бар, Ресейде өмір сүріп жатқан. Сондықтан да бұл жерде олар осы Қазақстанға көшуі деген секілді, өйткені бұл жерде туған туыстары бар, бірақ та 3,2 миллиондағы адамдардың арасында ер адамдарды алатын болсақ, бұл 1 миллион адам. Яғни бұл, егер де цифрлар қажет болатын болса, самое плохое это 1 миллион адам келуі мүмкін, және бір мезетте. Бұл яғни этникалық, яғни біздің қазақтар, қандастар, яғни дегенмен бұл бір мезгілде болса, ол яғни
осы инфрақұрылымға жүктеме болып кету мүмкін. Және егерде қазірде 100 мін ресейлік осында келіп тоқтаса, яны сіздер білесе тұрғыны қорына байланысты қандай жүктеме болды. Яны жалғалатын пәтерлер жетіспеді деген секілді. Мұнда нандай бір нұсқа бар. Мысалға осы адамдармен қоса, яны еңбек мигранттары бар, олар яны мысалға 5-10% дейін, олар мысалға айтатын болса, Ресейдегі жағдай нашарласа, яны Ресейден кету мүмкін, одан кейін рубль, яны құлау мүмкін, және олар Қазақстанда жұмыс орындарын іздеу мүмкін, және біз егерде 10 миллионға балатын болсақ, 2 миллионы яны бізге жұмыс іздеп келу мүмкін. Ол да яны белгілі бір коллапс туындату мүмкін. Егерде оңтүстік өңірлерді алатын болсақ, Ауғанстанда қазір 40 миллион адам өмір сүріп жатыр, және қазір онда жағдай өте тұрақсыз, және ол азамат соғысын алып келуі мүмкін, немесе көршілес жатқан шекаралас аумақтарға, Тәжікстанға, Өзбекстанға ықпал етуі мүмкін. Егер де мысалға Сирияны алатын болсақ, мәселен, Сирияда тұрғын халықтың 30% елінен кетіп қалған болатын, олар 7,5 миллион адам, олар Түркияға және жақын жатқан басқа елдерге көшті. Ал Ауғанстанға байланыс айтатын болсақ, 40 миллион тұрғын, оның 30% 12 миллион. Егер де оларды 5 Орта Азия мемлекеттері бойынша қарайтын болсақ, Қазақстанға 2,5 миллион адам келетін болса, мысалға оны жинақтасақ, миллион олар осы мобилизациядан қашуда, 2 миллион яғни еңбек мигранттары, және сонымен бірге 2,5 миллионы Ауғанстаннан, жанда қарап отырсаңыздар 5,5 миллион адам, оларды Қазақстан яғни қабылдай алмайды ғой. Және бұнда проблемалық мәселе бір мезеттілік, және көші-қон бұл мысалға нашар емес. Егер айтишниктар келетін болса, оларды бұнда бейімдеп, яғни жұмысқа алуға және біздің еліміздің игілігі үшін олар қызмет ететін болады. Ал бірақ та бір мезетте болатын болса, біздің еліміз оны еңсере алмайды. Сондықтан жүйе осындай мәселелерге дайын болу керек. Бізде КСРО кезінде тәжірибеміз болған болатын, 40-шы жылдары бұл депортация. Бірақ та бұл тәжірибе қазір жоқ. Оны қалай бейімдеу керек, қалай яғни оларды жұмысқа орналастыру керек, және бағдарламаны қалай жасаған жөн, яғни осы план Б немесе С, яғни осындай жоспарлар болу үшін. Ербол, сіз өте қызықты мәселен қарастырып отырсыз. Сондықтан да сіз мәселен 5 миллион адамға дейін деп айтып жатырсыз, ал сіздің болжамыңыз бойынша, сіздің көзқарасыңыз бойынша мұнда яғни осы тууға байланысты оңтайлы өсім қаншалықты, және көші-қонның шегі қандай? Мысалға одан кейін осы мигранттардың яғни осылай бейімделу төмендемеу үшін не қалай жасаған дұрыс деген ойдасыздар. Мысалға тарихи тұрғыдан алатын болсақ, яғни 91-92 жылдары Қазақстан 70-78 адамды қабылдайтын, олар мысалға айтатын болсақ Қазақстанның аумағында қалған адамдар, мысалға айтатын болсақ, одан кейін үлкен көші-қоны болды, оралмандардың қазір қандастар деп атаймыз, және 94 жылдан 2010 жылға дейін 40-тан 70 мың мигрантқа дейін келетін, және біздің экономикамыз осыны барлығын еңсере алды. Оны еңбек тапшылығы бар аудандарға яғни көшірген болатын, оларға барынша көмектесті, оның бейімделуіне көмектесті, және қазір кезеңде 15 мың келуде, және кейінгі 5 жылда яғни репатрианттар көп келмеуде. Егер де осы цифрларға оралсақ, яғни 40-50 мың олар Қазақстан үшін қалыпты. Егер де мысалға шетелдік тәжірибені қарайтын болсақ, ақш, олар 1 миллион адамға дейін жылына яғни грин карт арқылы қабылдайды. Олардың тұрғын халық саны 350, яғни мың, оның ішінде 50-60 мыңы біздің тұрғын халқымызға байланысты. Мәселен, біз мұнда оларды қабылдай аламыз, және оларды бір мезеттік болмауы керек, олардың барлығын яғни реттей алатындай. Сонымен бірге шетелдік елдердің тәжірибелерін алғандығымыз жөн, яғни мысал айтатын болсақ, туған туыстарының қосылуы деген секілді, және экономикалық мысалға жұмыс жағдайында осы еңбек мигранттарының келуі,
біз оны барынша, яғни ен біліктілерін таңдап алуымыз керек, және мысалға азаматтарды таңдаған кезінде, мысалға Өзбекстан жаналықтарда 1 миллион доллар үшін, яғни Өзбекстанның азаматтығын сатып алуға болатындығы жөнінде, не себепте мысалға елдің экономикасына осындай, яғни көшіп келушілер арқылы осындай жағдай жасамасқа, мысалға тұрғын халыққа байланысты айтатын болсақ, Біріккен Ұлттар ұйымының болжамы бойынша 2050 жылға қарай Қазақстанда, яғни 24-25, ал 2100 жылы 30 миллион адам өмір сүруі мүмкін. Бірақ бұл жерде, яғни одан да көп болғанын қалаймыз, өйткені Қазақстан аумақ жағынан 9-ші орынды алады, ал өзінің тығыздығы бойынша 250-нің ішінде, яғни қарап отырсаңыздар, шаршы метр километрге 7 адамнан ғана келеді. Мысалға жай ғана адам, оны осы елдің сипаттамасын қарайтын болса, бұл елде қанша тұрғын деп қарайды, және оны интуитивті түрде оның, яғни қорғанысқа қабілеттілігін және оның әлеуетін қарайды. Сондықтан да бізге 50 миллион қажет, мысалға 2100 жылға қарай. Яғни қазір кезеңде бізде туу Қазақстанда бір әйел үш баланы дүниеге әкелуде, Түркістан облысында 5, солтүстік Қазақстан облысында 2, яғни үш баладан келуде. Егер де осындай тенденция сақталып қалатын болса, яғни біздің көріп отырғанымыз ел осындай қамтамасыз етілген ауқатты болатын болса, ал егер де біз өзіміз тұрғын үймен қамтамасыз ету, жұмыспен қамтамасыз ету, денсаулық сақтау арқылы тұрғын халықты ынталандырсақ, үш бала, яғни егер де одан да көп болса, мысалға 4-ке дейін, онда біз осы 50 миллионға бұрынырақ қол жеткізе аламыз, немесе мигранттар арқылы, яғни тиімді миграциялық саясат арқылы елге дарындарды тартуға болады, және олар тұрғын халықтың санын арттыруға мүмкіндік береді. Осындай болжам, рахмет. Важно, да, я здесь согласен, стимулировать маңызды, яғни тууды ынталандыру, оған, яғни белгілі бір жағдайлар жасау арқылы ғана жүзеге асыруға болатындығын білеміз. Урбанизация тренді байқалуда, көптеген адамдар қалаларға көшетін болады, және мұнда негізгі назарды осы ауыл шаруашылығы аумақтарына бөлу керек, және мұнда құжат әзірленіп жатыр, онда осы ауыл аумақтарын дамытуға назар аудару керек, өйткені ауылдық жерлерде, яғни қалалар қарағанда туу жоғары, және бұл динамика осыны көрсетуде. Бірақ та маңызды сұрақты қарадыңыздар, білікті мамандар, біз яғни мигранттар жөнінде айтқан кезеңде, және оларды осы экономикаға байланысты, сондықтан да ендігі кезекте әр қарай сұрақтарға көшейік, және келесі сұрақты саясат сізге қойғымыз келіп отыр. Сіз байланыстасыз ба? Саясат сіздің осы бәсекеге қабілеттілік байланысты, адами ресурстарға қатысты бізде белгілі бір деңгейде осы ағымдағы көші-қон толқынын пайдалану мүмкіндігі болып жатыр ма? Яғни жоғары оқу орындары болсын, яғни жалпылама белгілі бір оларды оқу жүйесіне кіріктіру мәселесі жүріп жатыр ма, және жалпылама осы Ресей жоғары оқу орындары тарапынан қандай іс-шаралар жасалуда? Көп рахмет, Руслан, мені көріп отырсыздар деген ойдамын. Мен осы өзім әуежайда отырмын. Бастапқыда қысқаша, яғни өзімнің комментариімді білдіріп өтейін. Осы Құмар Гебайұлының, Ерболдың айтқан пікірлеріне байланысты мен, яғни, келісемін, және бұл жерде мына мәселені атап өткен жөн, көші-қон проблемасын, яғни демографиямен бірге қарау керек. Демографиямен бізде барлығы нашар емес. Кейінгі 3 жылда бізде рекордты, яғни бала туу болған болатын, және осы жылдың қорытындысы бойынша, яғни біз осының барлығын көрудеміз, және яғни пандемияның өзінің позитивті аспектілері бар. Мұнда рекорд, яғни 1987 жылдары, яғни болған болатын, ол 20-ші ғасырдың рекорды болды, және осы ол, яғни ол біршама төмендеуі мүмкін бұл толқын, өйткені яғни
бала туу жасына біздің 96-шы 2001-2002 жылдары туған адамдар, одан кейін 2020 жылдардан бастап екінші толқын басталды, және бізде жаңа бір осындай жағдай болуы мүмкін, және Орталық Азия Біріккен Ұлттар Ұйымын қарайтын болса, кеше, яғни өзіндік 8 миллиард, яғни тұрғын 8 миллиардқа, яғни 7 миллиардтан 8 миллиардқа біз 12 жылда жеткен болатынбыз, және бізде тұрғын Орталық Азияның тұрғын халық саны 87 миллионды құрайды деп күтілуде, және біз оны жан-жақты қарастыруымыз керек. Мысалға Үндістан, Бангладеш, Пакистан, ол жақта үлкен өсім болып жатыр, және олар ең бір осындай тығыз халық қоныстанған мемлекетке айналады, және біз осымен қоса Құмар Ілгебайұлы айтқандай, бұл мигранттардың барлығын тамақтандыру керек, киіндіру керек, оқыту керек. Сондықтан да біз, Руслан, сіздің сұрағыңызға келіп отырмын, қалайша осы қысым болатындығын көрудеміз білім беруге байланысты, және бұл жерде сыртқы жағынан алып қарайтын болсақ та, мен 4-ші ай министр болып жұмыс істеудемін, және бұл өте бір үлкен сын тегеуірім болуда. Яғни қазір кезеңде біздің білім беру жүйесінде 20 университет, 600 мыңнан аса студент, және 2030 жылға қарай миллиондаған студент болады деген ойдамыз, және біздің өзіміз Үндістан, Бангладеш, яғни өзіндік Орталық Азия, яғни онда Украинада, онда тарихи өте біздің, яғни өңірлік академиялық мобильділік хаб болған болатын. Ал қазір кезеңде біздің азаматтарымыздың қайтадан келуін көрудеміз, сонымен бірге жаңа бір нұсқаларын көрудеміз, және ол біздің азаматтарымыз ғана емес, осы елдердің азаматтары, және бұл үлкен дағдарыс, яғни біз осындай ағынға дайынбыз ба, яғни бұл академиялық инфрақұрылымға байланысты айтатын болсақ, былтырғы ғасырдың 70-ші жылдары, яғни Бөкетов университет, Қарағанды мемлекеттік, яғни 60-50 жыл бойына осы академиялық инфрақұрылымға байланысты шараларға байланысты айтатын болса, қазіргі кезде университеттер осы урбанистикалық жағдайға байланысты даму кеңістігі жоқ. Егер де сіздер осыған назар аударатын болсаңыздар, осы жатақхана мәселесі өзекті бола түскен болатын. Мысалға бір-екі апта шулайды, одан кейін студенттер өздері тұратын орындарын табуда деген секілді. Қазіргі кезеңде бізде еліміз бойынша әрі қалаларда Алматы, Шымкент, яғни елордада біздің осындай студенттік орындардың жетпеуін көрудеміз. Яғни енді кезекте осы дағдарысты жағдайда бізде өте жақсы бір бірегей мүмкіндік туындауда. Ағылшынша айтататын болсақ, соншалықты, яғни үлкен бір адамдар, яғни зерттеушілер көлемі, мысалға айтатын болсақ, Ресей, Украин, Белоруссия студенттері өздері бір мүмкіндіктерді іздеуде, өздерінің зерттеулерін жүргізу үшін, мысалға басқа университеттерде, және біздің өңірімізде олар басым тұстарын қарауда. Біз диалогты жүргізудеміз, абайлап осы диалогты жүргізудеміз мұндай ғалымдармен, және қазіргі кезеңде децентрализацияланған түрде біздің университеттеріміз арқылы болады. Бұл университеттерге, яғни мысалға бізде осы қонаққа шақырылған дәрістер ретінде, және біз өзіміздің осындай тұстарын қарайтын болса, Қазақстан алдағы уақытта 3-5 жылда өңірлік, яғни академиялық мобильділік хабына айналуы мүмкін. Үш басты мәселені жасадық. Осы жылы Қазақстан, яғни Балон ұйымында тең төраға болуда, және осы жылы, яғни қарайтын болсақ, біз осы мәселелерді қарастыратын боламыз, және қазан айында біз Орталық Азия, яғни кеңістігін қарастырудамыз. Ол бізге тезірек осы интеграциялануға мүмкіндік береді, және біздің жоғары оқу орнының тартымдылығын жақсарта түседі, және біз шетелдік университеттерді шақырудамыз. Құмар Ілгебайұлы айтып өткен жоқ, мысалға бізде
Солтүстік Қазақстан университеті базасында Аризона университетінің бөлімшесі ашылған болатын. Және 6 басқа өңірден, яғни осы Солтүстік Қазақстан облысына 150 студент келді. Тараз, Шымкент. Яғни біз осындай бір қызықты ішкі көш-қонды көрудеміз. Және белсенді түрде Еуропалық, Америкалық университеттермен жұмыстарымыз жүргізудеміз. Және үздік, яғни Шотландиялық жоғары рейтингті университет келесі жылы ол өзінің толыққанды филиалын Ақтөбе мемлекеттік университеті базасында ашатын болады. Және үшінші бір басты мәселе, біз белсенді түрде осы цифрландыруға өтуіміз керек. Және онлайн оқыту бұл осы жылдан бастап барлығы заңнамалық тұрғыдан қарастырылды. Және енді кезекте біз академиялық инфрақұрылымды дамыта отырып, осы инвестициялар арқылы, яғни гибридтік форматтар бойынша жұмыстар жүргізудеміз. Яғни, Руслан, сіздің сұрағыңызға жауап бере отырып, бұл сын-қатер, тәуекелдер, бірақ сонымен бірге толып жатқан мүмкіндіктер. Егер де біз оның барлығын дұрыс жасайтын болса, алдағы 3-5 жылда осы академиялық мобильділіктің ірі хабына айналу мүмкіндігі бар. Катар, Малайзия секілді. Көп рахмет. Және осылайша болады деген ойдамын. Енді кезекте ары қарай жалғастырамын. Яғни біз жан-жақты осы демографиялық трендтерді қадағалауымыз қажет. Және біздің болжамымыз бойынша осы еңбек нарығына келетіндер саны арта түседі. Ол, яғни 2000 жылдардың бас кезіндегі тудың көп болуына байланысты, және 2030 жылға қарай ол нарыққа, яғни бір жарым миллион адам шығуы мүмкін. Және жалпылама біз егер де осындай әрі үлкен реформаларды жүргізетін болсақ, бізге өзіміздің еңбек ресурстары жеткілікті ма? Және бізде осы мигранттардың келуіне деген қажеттілік бар ма? Өйткені бізге, яғни білімді мигранттар ғана емес, сонымен бірге мынау жоғары білікті мамандармен қоса басқалар да келуде ғой. Және қазір кезеңде қандай мамандықтар бізде тапшылықта? Иә, үкімет қазір кезеңде барынша тиянақты пысықтауда, және белгілі бір келісуді өтті. Жаңа көші-қон саясаты тұжырымдамасы ол өте қызықты, яғни құжат. Онда 30 тың бастама бар. Және біз көріп отырғанымызда 10 жылға 250 мың, яғни тұруға ықтиярхат беру. Яғни жалпылама айтатын болсақ, америкалық тәжірибедегі, яғни ол жақсы табысты пайдалануда. Біз жекелей алғанда, сонымен бірге профессор, оқытушылар, ғалымдар үшін жекелеген осы бастамаларды көтерудеміз. Және бұл құжат әлі қабылданған жоқ. Және біз оған ресми, яғни сүйене алмаймын, бірақ та онда қызықты құралдар пайда болуда. Олардың барлығы, яғни бізге осы тапшы кадрларды алып келуге мүмкіндік береді. Яғни белгілі бір техникалық дағдыларына байланысты. Және қазір кезеңде министрлік өзінің стратегиясында не істеп жатыр? Біріншісі, біз келесі жылдан бастап, яғни осы бір кадрларды даярлауда мәселелерге байланысты біз жаңа мамандықтар атласымен айналысудамыз. Қазір оны, яғни кеңейте түстік. Яғни әрбір өңір өзінің атласын алатындай, оның барлығы, яғни барлығы сәйкестендірілген болу керек. Мақсаттары, дағдылары, және сол тапшылықты көру. Және бұл тапшылық, яғни өзіндік бір ұлттық жоғары оқу орындар деңгейінде, немесе сол көші-қон әлеуетін пайдалану. Мұнда қазір кезеңге қарап отыратын болсақ, осы бір құзыреттіліктер, яғни баяндамашының дауысы естілмей жатыр. Сонымен бірге 90-шы жылдары бізде, яғни қарап отырсақ, көптеген өзіндік бір мемлекеттік тапсырыстарға байланысты айтатын болсақ, ол 112 мыңы инженерлік техникалық мамандықтарда жұмыс істеуде. Және бұл
осыған байланысты айтатын болсақ, біз яғни гранттар санын арттырудамыз. Және олардың 60%-ы инженерлік техникалық кадрларға, және бұл өзіндік инженерлік кадрлардың жетіспеушілігі алдағы 2-3 жылда бірден реттеп шеше алмаймыз. Яғни біз 5 жыл бойында оны реттеуге тырысамыз, және бұл инженер кадрларының тапшылығы, техникалық кадрларының тапшылығы мәселесін, яғни осы өздері бір локация орнын іздеп жатқан адамдар арқылы толтыруға болады. Бұл жерде өзіміздің осындай ойларымыз бар. Саясат. Рахмет, Саясат. Қазір сіздің рейсіңізге отырғызу басталады, сондықтан да біз сізді ұстамаймыз. Ал ендігі кезекте бірден, егер де біз осы студенттер, жастар мәселесін қозғап отырғандықтан, тағы да бір сұрақты Құмар Үргебайұлына қойғым келіп отыр. Сіз бізбен біргесіз бе? Иә, тыңдап тұрмын. Мен сізден сұрарым, мысалға, біз осы жастарды қамтамасыз ету мәселесін айтқандықтан, яғни сіз осы адамдардың кетіп қалуын, мысалға, өнерден кетіп қалуын тоқтату мақсатында оларға өнердің тартылымдылығын қалай жақсартудасыз? Ол біздің қазіргі жағдайымыз ғой. Иә, сіз дұрыс айтып отырсыз. Бізде өкінішке орай теріс динамика көп жылдар бойына. Біз еңбек ресурстарын жоғалтудамыз. Оның ішінде жастар, олар жастар, яғни мектепті аяқтағандар, яғни 30%-ке дейін облыстан, яғни елден тысқары шығатын, яғни ол жастар өте бір жақсы білімдері бар. Мысалға, Ресей оқу орындары осы қаңтар айынан бастап белсенді түрде, яғни өздерінің жоғары оқу орындарына біздің ең жақсы, яғни осы түлектерді шақырумен айналысатын 5 жыл бұрын, яғни министрлікпен, үкіметпен бірге осы гранттар санын арттыру бойынша жұмыстарды жүргіздік. Біздің мысалға университетіміз, өңірлік университетіміз үшін және гранттар саны 2,5 есеге көбейді. Және қазіргі кезде осы, яғни гранттарды көбейтуге қатысты жұмыстарға орай бізде түлектердің, яғни мектеп түлектерінің 70%-ы бізде осында қалды. Және елден тысқары кететіндер саны 2 есе қысқарған болатын. Яғни 15%-ы, яғни мектеп түлектері, олар шетелге кеткен болатын. Және екіншісі, біз өнерлік Қызылжар жастары деген бағдарламамыз бар. Ол жеңілдікті ипотека, және оған квазимемлекеттік сектор, мемлекеттік қызметшілер қатыса алады, құқық қорғау органдары жұмыскерлері. Бұл өте мардымды, және барлық басқа да жобалар, алдында айтып өткенге, ауыл шаруашылығында зауыттар, фабрикалар, оларда, яғни бірінші кезекте жастарға жұмыс орнын құруға көзделген. Большое спасибо. Перейдем к самому такому. Енді ең бір осы өзекті мәселеге оралайық. Ол, яғни тұрғын үй нарығы, бұл шын мәнде жауыр болған сұрақ. Және қазіргі кезеңде біздің Алматыдан мысалға келу үшін, мысалға айтатын болсақ, оның барлығы қымбат. Бірақ та міне Ләззат Еркінқызы, сізге тоқталым келіп отыр. Және баға өскендігін көрудеміз. Шынара ол төмендеді, бірақ бұл алғашқы толқын болатын, және ол солайша қалады деген ойдамын. Және бағалар қазір кезеңде біз көріп отырғанымызда өзінің деңгейіне жетпеді. Және сіздің көзқарасыңыз бойынша, егер де мысалға менің айтқанымдай осы 2-3 есе адам көп келетін болса, сіздің яғни пікіріңізше осындай тұрғын үй қоры қаншалықты жеткілікті? Руслан, көп рахмет. Азаматтарға арналған үкіметке байланысты айтатын болсақ, бізде 6,3 миллион, яғни барлық зал сақтап қалыңыз, 19 миллион адам, 6,3, яғни бұл нашар емес статистика. Және бізде 10 миллион
белсенді тұрғын халық болатын болса, оның 60%-ның үйлері бар, ол жақсы нәтиже осы 30 жылдықтағы. Енді кезекте біз оның құрылымына байланысты қарайтын болсақ, яғни онда 90%-ы ол бір, яғни бір үйлері бар, және маған осы отбасы банктың төрайымы ретінде екі пәтерден көп адам қанша дейтін, яғни Қазақстанда 717 мың адам, олар орта тап, олардың екі пәтерден көп пәтері бар, және олардың ішінде екі пәтерді, яғни 717 адам, яғни 314 адамда, 314 мың адамда үш пәтер, яғни осылайша тіркелген 5 объект олында 4823, яғни 6 пәтер, яғни ал 7 пәтер 42 мың, тағы басқа деген секілді. Және осылайша төмендеу динамикасы бойынша жүруде. Мысалға адамдар бар, олардың 147 мың, оларда яғни атына 20 және одан да көп тұрғын үй тіркелген. Ал егер де осындай бір қарапайым талдау жасайтын болса, онда яғни 1.4 яғни проценті онда белгілі бір яғни деңгейде көрсетудеміз. Және осы коэффициентпен отбасын құруда яғни 4.1 миллион отбасы осы 6 миллион 300 мың, яғни онда ішіне кіргізетін болса ИЖС-та қосылған, және барлық үйлер мысалға ауылдық жерлердегі. Өйткені мен айтқан кезеңде олар көп пәтерлі тұрғын үй деп ойлайды, немесе облыс орталықтарындағы жоқ. Бұл Қазақстан аумағы, яғни мұнда барлық кенттер, сіз дүниеге келген және кеткен, мұнда 9 мың адам болған болатын, қазір 4 мың адам. Және мен өзім қала типінде кентте өскен болатынмын, және біздің бағалауларымыз бойынша 1 миллион 200 мың, яғни бос пәтер бар. Сонымен бірге ересек балалар, мысалға айтатын болсақ, олар өздері ата-аналарынан бөлек тұруы мүмкін, және яғни ол 80%-ын алатын болсақ, осы қордың яғни мында нарықта біз 430-470 мың пәтер олар яғни берілуі мүмкін. Және қазір осы кездесуге дайындалып отырып, Крышадан 52 мың яғни осындай хабарландыруды көрдім, тұрғын үй жалға беріледі деген. Және бұл көрші елден келу бір мезеттік ол дүрбелең туғызған болатын, және осы көші-қон толқыны өте төлемге қабілетті болды. Олар сұранысты тек қана ірі қалаларға жасаған болатын: Нұр-Сұлтан, Алматы, Шынара, Шымкент, одан кейін Петропавл, Урал, яғни шекаралас қалалар. Және олардың төлем қабілеттілігі осындай бір төлемге қабілеттілікті алып келген болатын. Қазір кезеңде ол төмендеді, және енді кезекте қанша пәтерді жалға алуда. Біздің бағалауымыз бойынша 50 мың, 60 мың, ол көп па, жоқ па деген секілді. Мұнда өздеріңіз ойланыңыздар. Яғни Қазақстандағы бағалау бойынша, яғни 84 мың қазақстандық осы шетелде оқып жатқан болатын. Ол өте жақсы көрсеткіш. Бізде 624 мың студент, яғни олар 12%. Яғни сіздер қараңыздар, барлық студенттер олар үйлеріне оралып, нәтижесінде осындай бір яғни жылжымайтын мүлікке деген сұраныс туындататын еді. Және қазір нарық тұрақтанды, яғни көптеген кейстер болған болатын. Мәселен, бізде тұрғын үйді сатудан алып жатқандай, олар осы жалға беру рентабельді құралға айналды. Бірақ та бұл жерде мына мәселені түсіну керек. Мәселен, ел барынша яғни миллионға дейін, яғни мында Ерболмен келісемін, ол миграциялайтын тұрғын, ал қалғандарының барлығы
өзіндік бір жүйелі бұзылыстарға алып келеді, әртүрлі күтпеген жайттар, басқалар болуы мүмкін, және бұның барлығын сезінеміз, оладан кейін әлеуметтік қысымға алып келуі мүмкін. Рахмет. Иә, осыған байланысты ұйымдастырушылар бүгін осындай диалог өткізуге бел болған болатын. Біз барлығымыз осы ықтимал тәуекелдерді бағалай отырып, не нәрсеге дайын болуымыз керек, соны қарастыруымыз керек. Неге 48 сағат жөнінде айттық, біздің аумағымызға келгеннен кейін, яғни тұрғын үймен, яғни өзіндік азық түлікпен қамтамасыз ету, мысалға. Сондықтан да бұл жерде не нәрсе негативті түрде бір жағдай туындатуы мүмкін. Енді тұрғын халыққа байланысты айтатын болсақ, мигранттардың көп бөлігі олар осы Қазақстанға келіп кетті. Яғни Қазақстан өзіндік бір транзиттік нүкте болды. Ал енді сол мигранттар, яғни өздері көшіп келген, егер де олар қалатын болса, және біздің демографиялық жағдайымызға байланысты, және осы тұрғын халықтың санының артуына байланысты ағымдағы форматта біздің инфрақұрылымымыз әлеуметтік, яғни инженерлік инфрақұрылым, ол яғни сол өзінің бір шегінде және белгілі бір жағынан алатын болса, ол соның әлеуетін қамтамасыз етпеуде. Астанада мысалға жылуға байланысты проблемалар туралы айтқан болатын, қуаттылықтың жетіспеуі туралы, және мигранттар қалатын болса осында, және мұнда өзіндік бір тұрғын үй саясатын қайта қарау қажет бола ма? Сіздің ойыңызша біз жыл сайын қанша үй салуымыз керек? Яғни егер де крыша сайтын қарайтын болсақ, риэлторлар әртүрлі, яғни фейк хабарландыруларды беруде, онда мысалға 50 мың хабарландыру жоқ шығар, және нарық ол біршама тар. Және осы жағынан алып қарайтын болсақ, біз осы біздің азаматтарымызға және мигранттарға, мәселен, жету үшін қанша үй салуымыз керек? Бұл жақсы сұрақ, Руслан. Бұнда мына мәселені түсіну керек. Яғни стратегиялық тұрғыдан біз стратегиялық форумдамыз, және өзімізге мынадай сұрақ қоюымыз керек. Яғни мысалға 7 жылдан кейін не болады? 7 жылдан кейін, яғни менің жасым 57-де болады, менің немерем балабақшаға барады, мен оған жақсы білім беруге тырысамын, менің кіші ұлым мектеп таяқтап университетке түсетін болады. Ал өзіміз, яғни ұлт, мемлекет ретінде қоятын сұрағымыз, яғни 50 жылдан кейін не болады? Біз осы 30 жылдың ішінде не істедік? Және сіз халықтардың ұлы көші-қоны, яғни көші-қон сын қатерлері, ұлы көші-қон ол 90 жылдардың бас кезінде болған болатын. Яғни сарапшылардың пікірі бойынша 4 миллион адам кетіп қалды. Ербол тек солтүстіктен, яғни Ресей Федерациясына 2,5 миллион адам ресми көшіп кеткен болатын. Бұл ұлы көші-қон болды. Және 2004 жылға дейін біз осы көші-қонның теріс сальдасын болды, және одан кейін теңестіріле бастады. Яғни бұл дұрыс көші-қон саясаты, және қандастарды тартуға байланысты миллиондаған адам келген болатын. Және мұнда 30 жылдың ішінде барлық осы тұрғын халықтыңға байланысты айтатын болсақ, мен яғни солтүстікте туып өстім, 93 жылы Ерементан ауданында тұрмысқа шыққан болатынмын, және бұл кентте яғни 90% этникалық немістер болған болатын, және барлық кент орыс тілінде сөйлесті, және бізге ұшақпен біздің қандастар да келген болатын. Далаға шыққанда дүкенде сұрайтын, неге бәрі орысша сөйлейді? Вот это был их первый. Яғни олардың бұл бір үлкен сын болды, сын қатер болған секілді. Олар өзінің отанына, Қазақстанға көшіп келгеннен кейін, яғни оларды орыс тілді ортаға алып келгеніне таңғалған болатын. Және біз қазіргі кезеңде қанша құру қажет деген кезеңде нақты демографиялық саясат керек. Онда тұрғын үй саясаты демографиялық және көші-қонның саясатының бөлігіне айналу керек. Біз бірінші сұраққа әлі де жауап бере алмаудамыз. Біз урбанизацияны жақтаймыз ба? Қолдарыңызды көтеріңіздерші. Қазақстанда
яны, үш миллион қалалар, үш яны, немесе тұрғын халықтың 80% қалаларда өмір сүру керек деген. Тут, мне кажется, даже руки поднимать не надо, потому что это будет. Здесь, да, это будет. Бұл болады, және біздің есептеулеріміз бойынша, біз онымен көп айналсамыз, және урбанизация процесі ол жүруде, және ішкі көші-қон, онда негізінен Алматыға, Астанаға қоныстануда, әрбір банкта ипотека 50%-ке дейін осы Алматы Астана қаласына беріледі, ең үлкен сұраныс осы қалаларда, және біз ауылдық елдің тұрғындарын істейтін боламыз, біз оларды көшіреміз ба, не оларға бір мүмкіндіктер жасаймыз ба, көшкен кезде немесе жақсы білім алуға, яғни қолжетімді медицинаға қол жеткізгіземіз ба, немесе оған оның барлығы мәңге алмаймыз ба. Қарап отырсақ, бізде оның барлығы, яғни қарастырылмауда болған болатын қаңтар айындағы оқиғалар ол әлеуметтік әділетсіздікке байланысты, яғни өйткені бұл жас адамдар, яғни жастар, яғни Қазақстан азаматтарын көрді, олар түскі асқа, яғни олар бір айда табатын ақшасын жұмсап жүрген адамдарды көрген болатын. Және біз осыны талдауымыз керек. Біз осы жөнінде тез ұмытып кеткен секілдіміз. Сондықтан да бізде, яғни өмір индексі жылдан жылға өсуде үлкен бір айырмашылық бар. Және ең бір басты мәселе, президент өзінің сайлау алды бағдарламасында әділетті, әлеуметтік әділеттілік жөнінде айтады, ал әлеуметтанушылық, яғни демографиялық зерттеулерге байланысты айтатын болсақ, кейінгі 104 жылда мен осындай зерттеулерді нарықта көріп жүрген жоқпын. Мысалға сіз экономикалық зерттеулер институты, ал мен ірі мемлекеттік банктің басшысымын, бірақ бізде бұл да біздің жасамай жатқан жақтарымыз шығар. Яғни қазір мен қазір өте осы көп балалы отбасылармен, яғни сосын мүгедектігі бар балаларды асырап отырған отбасыларға байланысты біз жылына оларды қарап отырсаңыздар үй алуға көмектесудеміз. Яғни мысалға айтатын болсақ, бұл 80%-тік жағдайда мысалға әйел осы баланы тәрбиелеуде, одан кейін олар ішкі көші-қонды жасауда, мысалға дұрыс бір пансионатқа, ауруханаға қол жеткізу үшін олар барлығы Шымкент, Алматы, Астанаға келеді. Және осыған орай біз оларға көмектескен кезеңде кім көмектеседі? Яғни олар туған туыстары, олар қарыз алған кезеңде қарыз алушы ретінде жазылады, және олар осы адамдардың осы қалаларда қалуына ықпал етеді. Және қанша үй салу керек дейтін болса, мен мәселен әркез жауап беретіндері, мысалға басшылар, мемлекеттік органдардың басшылары айтатында, бізде 387 миллион шаршы метр осы тұрғын үй қоры бар, оның 19 миллион болатын болса 21 шаршы метр, ал Біріккен Ұлттар Ұйымында ол 30 шаршы метр деп айтқан болатын. Ал стандарт бойынша біз 180 миллион шаршы метрді салуымыз керек, ал былтырғы жылы біз осы 17 миллион шаршы метрді сала бастаған кезеңде біз осы инфрақұрылымға қысымды көрген болатынбыз. Бізде, яғни мысалға жылудың жетіспеушілігі, немесе осы сумен жабдықтаудың жетіспеушілігі, сонымен бірге осы мынау человейник, яғни деп отырғаны солы адамдар көптеп, яғни тығыз қоныстанған осындай үйлердің салынуы, бұның барлығы яғни адамдардың әлеуметтік жүріс-тұрысына байланысты. Мәселен, мұнда ішкі көші-қон қалайша дұрысша жүргізіледі, яғни адам солайша өзін белгілі бір қоғамдық институттарда сезінеді. Ал біз қазір кезеңде көріп отырғанымыз, біз жастар проблемасын дұрыс бағаламаудамыз, және әрбір әкімдікпен бағдарлама жасаудамыз. Алматы жастарын бастадық, онда 35 жасқа дейінгі жастарға басымдық беріп, оларға белгілі бір 15 миллионға, яғни 2 бөлмелі пәтерге, яғни 10%, яғни бастапқы жарнасын төлейді, және 5 мың орынға, яғни 40 мыңға дейін өтінім аламыз. Қараңыздаршы, қандай сұраныс. Және мен, егер де бізде сонымен бірге ішкі көші-қон бар, ол өзіндік
тілдік жағында көрсетуде біз мысалға оңтүстік өңірлермен жұмыс істеген кезеңде ол толығымен қазақ тілді тұрғын олардың яғни өздерінің контенттері бар өздерінің инстаграмдары өздерінің яғни мысалға айтатын болсақ медиалық кейіпкерлер және біз оған кірмейміз сондықтан да оларда яғни басқа күн тәртібі Қазақстанның солтүстігінде әсіресе біздің осы орталық қаламыз яғни әкімшілік елордада басқаша мұнда орыс тілді орта және көптеген форумдар орыс тілінде өтіп жатады және қазір комментарийда ютубта яғни сессияның соңында міндетті түрде 10% и здесь эту проблему тоже нельзя бұл проблеманда ескермеу мүмкін емес өйткені болашақ қазақстанды құрудамыз біз бәріміз бірге өмір сүреудеміз және бұл осы тілдік мәселеге байланысты мен тезірек яғни латын тіліне өтуге екі қолмен де құптаймын және өзіндік күш жігерді жасай отырып бұл бізге осы үйді жасауға мүмкіндік береді Тимур Маратұлы өзіндік бір аллегорияны келтірді теңеуді біз үйді жасаудамыз яғни көп қабаттар иә әрқайсысының әртүрлі бөлмелері болуы мүмкін әртүрлі адамдар және күш жігеріне байланысты салған белгілі бір яғни біліміне яғни өзінің ішкі харизмасына байланысты әртүрлі бөлмелер болады бірақ ең бастысы осы көп қабатты үйде әлеуметтік лифтілер болу керек және білім арқылы біз өзіндік бір дұрыс ішкі көші-қонды қалыптастыратындай городе в сельской местности ауылдық жерде тұратын әрбір бала немесе кішкене шағын қалада олар өздерінің дарындылықтары нәтижесінде яғни жоғары қабаттарға көтеріле алатындай мүмкіндік жасау керек сонда мемлекет яғни сіз осы 90%-ке білімді яғни мемлекеттік басқаруды өзгертуге кіргенде оны кімге өзгертесіз мысалға 2020 жылдың ішінде сондықтан да осы форум болғандығына қуаныштымын және тағы да тұрғын үй саясатына байланысты айтатын болсақ тұрғын үй ол адамның қауіпсіздігінің кепілі ал туу мысалға сенім жөнінде айттық бұл ол сенім мемлекетке деген жоғары сенім әйел адам мысалға мен осы елде бала босанамын дейтін болса иә ол а осы ер адамға сенеді екіншіден осы б медицинаға сенеді дұрыс босана алатындығына және в ол 20-30 жылдан кейін осында жақсы өмір болатындығына сенеді сондықтан да мұның барлығын осы стратегия деңгейінде жақсы жоспарлаған жөн және бүгін маған олжастың дұрыс тезисі болды яғни жақсы жоспар жаман жоспардың өзі жақсы яғни жоспардың болмағанына қарағанда деп айтқан болатын оның ішінде тұрғын үй саясаты бойынша яғни 18-20 миллион шаршы метр яғни айтайын дегенім сұраныс көп яғни көптеген жалған сарапшылар елде яғни ипотекалық көбік жасалуда дейді жоқ мұнда ипотека көлемі жалпы ішкі өнімге қарағанда ол 4%-ті құрауда ал ресей федерациясында бұл 7-8% еуропада ол 20%-ден көп ал бізде қарап отырсаңыздар қаншама яғни қаржыландырылмаған құралдар бар осы ипотекаға байланысты және бізде көптеген жастар осы бағдарламаға қатысқысы келеді бірақ та екі проблема бар ол дұрыс яғни ипотекалық өнімдердің болмауы яғни бастапқы жарнамен және екіншісі ол осы кірістеріне байланысты бір осы залда яғни жекелеген конференцияны жүргізу керек тағы да бір сұрағым бар мұның алдында экранға дауыс беруді жіберсеңіздер QR арқылы дауыс беруге қатыса аласыздар У меня просьба тогда. Вот обращаясь, мы сегодня все... Біз бүгін барлығымыз осы Тимур Маратұлы айтқанда, яғни үйдің құрылысы жөнінде. Мен бұл жерде екінші бір мәселеге аударым келіп отыр. Біз деп айтқан болатын және мен ойымша бұл өте маңызды. Өйткені
осы бірге бірлесе отырбақ, яны бір адамның шаны шықпас дей, жайыдың өні шықпас деген секілді барлығымыз бірігіп отырып, үйді салыламыз, яны. Сондықтан да біз бірлесе отырып, жасайламыз, және үйді салып, одан кейін инженерлік инфрақұрылымы болмаса, яны омен осы кеше, нау, Мадрид тұрғын кешеніне байланысты, онда жылумен байланысты проблемалардың болы бұл, яны үй инфрақұрылымсыз болмайтындығы түсінікті, бірақ дауыз беру жүріп жатқан кезінде Ләззат Еркінқызы тағы бір сұрақ қойғым келіп отыр, сіздің осы сөздеріңізге байланысты жалпылама белгілі бір жаңа құралдарды ендіру көзделуде ме? Бізде қазір мәжілісте заң жобасы бар, ол тұрғын үй, яғни қатынастарына байланысты өзгерістер енгізу, яғни онда әртүрлі тәсілдер бар. Мысалға айтатын болсақ, бізде өзіндік тұрғын үйге кезек бар, онда 630 мың адам тұр, және біз Ерболмен өзіндік есептеулер жасағанда біздің есептеулеріміз 2 миллион адам, яғни осы тұрғын үйге зәру екен, және мұнда яғни осы жеңілдікті бағдарламаларға қатысуға байланысты, иә, осы заң жобасы бойынша әкімдіктерден осы функцияны, яғни кезекке тұру және тұрғын үйді бөлу орталықтанған біріздірілген түрде отбасы банкке бергісі келеді, оны республика бойынша барлығын шоғырландыра отырып, отбасының яғни келбеті, қанша пәтері бар, тағы басқа деген секілді өзіндік бір әлеуметтік әділ, яғни түрде осы кредиттік тұрғын үйді бөлу, бірақ ұзақ мерзімдік бағдарлама қажет, және оның аясында біз 25 жыл бойына осындай қаржы ресурстарын, яғни тұрғын үй мәселелерін шешуге бөлеміз, және 25 мың адам өздерінің тұрғын үй жағдайларын осы бағдарлама нәтижесінде жақсарта алады дегендей. Қазіргі кезде біз өзіндік республикалық бюджеттің мүмкіндіктері және белгілі бір бағдарлама қалай жасалуда, және сәйкесінше айтқым келетін осы стратегиялық жоспарлаудың жетіспеушілігі өзіндік бір қызықты үлкен, яғни тұрғын үй бағдарламаларын болу мәселесіне қатысты айтатын болсақ, біз өңірлерде әрбір әкіммен белгілі бір бағдарламалар жасаудамыз. Корпоративтік өнімдер, яғни өмір бір орында тұрмайды, бізде көптеген жас адамдар бар, және бізде өте үлкен сұраныс бар, бұл өте маңызды мәселе. Көп рахмет. Енді қорытындылай отырып айтатыным, бір қатар, яғни идеяларды атап өткім келіп отыр. Біріншісі осы демографиялық бум 2000 жылғы, яғни біз қазір жоғары оқу орындарына көптеген түлектер келді. Әрине, мен өзім балам студент болғандықтан жоғары оқу орындары қаншалықты осы ағынға дайын еместігін көрдім. Және тағы да бір айтатын болсам, бұл жұмыс күші, яғни 3-4 жылдан кейін нарыққа шығады. Еңбек нарығы оғанларға қаншалықты, яғни жұмыс беруге дайын, тағы басқалар. Сіз тағы да бір айтыңыз, демографиялық болжамдар, иә, ол бізге қажет. Біз ол жөнінде бірнеше мәрте айтқан болатынбыз, және келесі жылы біз осы ғылыми әдістермен осы демографиялық болжамдарды жасайтын боламыз, және олар алдыңғы жылдарға негізделеді, және онсыз ары қарай ілгерілей алмаймыз, және бізде осы қаншама тұрғын халық қажет екендігін білуіміз керек. Одан кейін біздің көші-қон ағымдары, және маңыздысы қанша қаражатты біз осы тұрғын үй салуға құюымыз керек, инфрақұрылымға, сонымен бірге қызметтер секторына, олар адамның өмір сапасына ықпал етеді, және біз бұл жерде урбанизация бойынша трендтерді ескеруіміз керек, және ауыл шаруашылығы аумақтары, ауылда адамдар қалады, бұл қалыпты, бірақ біз оларға жағдай жасауымыз керек, сапалы өмір сүру үшін. Бұл нөмір бірінші тапсырма, және 2 жылдың ішінде оны шешуіміз керек, және мұндай заттарды, яғни алдын ала ойластырып, баспен ойлап жасау керек, яғни ол мынандай
Ол псолпы болмаш үшін осының барынан ойластырған жүн. Яғни біз осы бір, яғни сынтеге өріндерге назар аударуымыз керек. Екінші бір мәселе осы көші-қон қысымы қазір кезеңдегі болып жатқан ол өзіндік бір мүмкіндіктерді де беруде. Мысалға айтатын болсақ, шағын орта бизнесті дамыту бойынша біздің бизнесіміз қосымша клиентураны алуда, және ол төлемге қабілетті мигранттар келген болатын. Бұл, яғни, шағын орта бизнесті дамыту үшін маңызды. Ал егер де, мысалға айтатын болсақ, төлемге қабілетті төмен адамдар келетін болса, осы мигранттар, онда біз осыған да дайын болуымыз керек. Яғни, ол жөнде ол жас айтқан болатын, ол В жоспары, және ең бастысы, үшінші бір жағы жұмыс беруші тұрғысынан, яғни біздің әрқайсымыз осыған кезігуде, яғни еңбек нарығындағы бәсеке мәселесі, біз білікті жұмыс күшін қазір жетіспеушілігін көрудеміз. Көптеген өндірушілер ол жөнде тұрақты түрде айтуда. Мұнда білікті жұмыс күші маңызды болғандығы, және бұл жақсы, ең басты мәселе. Мен айтайын дегенім, осы мигранттар легі болған кезде біздің тұрғын халық осы қонақ жайлығын білдірген болатын, оны да атап өту керек. Яғни мен ойымша осы залда отырғандар біздің азаматтарымыздың осы іс қимылдарын, яғни көмек қолын созу бойынша оны түсініп отыр. Және ең басты мәселе, біз Б жоспар, яғни бізде болу керек. И все зависит от того, как мы біз қалайша дайындаламыз, біз әрі қарай өзімізді қалай ұстаймыз, және біз осы арқылы барынша тиімді тұстарын көрсете аламыз. Ол, яғни белгілі бір деңгейде экономикалық өсімді көрсете отырып, яғни жағдайды жақсартуға мүмкіндік береді. Және енді кезекте сөз кезегін форум ұйымдастырушы Олжасқа бергім келеді. Олжас, сізге сөз. Осымен сессия аяқталады, біздің форум аяқталады. Мен барлық осы соңына дейін қалған кісілерге алғысымды білдіремін. Бізде бірінші сессия аншлаг, онда адамдар барлық орындар, яғни бос емес. А одан кейін сессия барысында, яғни қарап отырсаңыздар, осы бірте-бірте кете бастайды. Бірақ та мен осы өзімнің айтқым келетіні, осы тұрақты түрде қатысып отырған кісілерге алғысым шексіз. Бұл форумға, яғни мемлекеттік сектордан көптеген кісілерді шақыруға мүмкіндік берді. Тимур Сүлейменов, Саясат Нұрбек, Серік Жұманғарин, Тұмар Ақсақал, Ләззат Еркін қызы, яғни сонымен бірге институт директорлары бар. Еркін Тұқ, яғни Ержан Салтыбаев, Руслан Султанов. Мұнымен қоса олар өздерінің ісінің маманы болғанымен қоса, яғни мен айтқым келетіні, менде, яғни осы адамдардың құндылықтарына сенім бар. Мәселен, мысалы Құмар Ақсақалұлы, яғни өзінің осы Солтүстік Қазақстан облысы бойынша жақсы нәтижелерін көрсетті, және оның қолдауымен осы қосарланған диплом бағдарламасын ашқан болатынбыз СКГУ базасында. Яғни біз одан кейін Шымкентке барған болатынбыз, және онда дұрыс қабылдамады. Одан кейін Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетіне барғанда олар, яғни осы Құмар Ақсақалұлы бізге өзі керемет таныстырылымды көрсеткен болатын, жоғары оқу орнының, өңірдің. Сондықтан да олар Қазақстанмен жұмыс істеуге бел буды. Және бүгін Тимур Сүлейменов яғни ол өзі әрбір осы қызметіне байланысты жай ғана адам ретінде, мемлекет қызметші ретінде қарау. Яғни бұл адамдар
Яны олардың мысалға кәсібилігі және жеке сектордан әртүрлі компаниялар болды. Және мен оларға алғысымды білдіргім келеді. Тимур Турловқа осы форумның бас серіктесіне айналғанда үшін Скисел компаниясына сонымен бірге қорғаныс яны Алаш Медиа Топ яны неге кезет яны осы форумға екі яны атақты адамды шақырдық. Насим Талептің яны мен онымен Астана экономикалық форум алаңшасында кездескен болатынмын. Яны көптеген осындай өзек сұрақтарды қойған болатынмын. Және агент айтқандай, Насим соншалықты яны кірпияз ол осы форумдарды таңдайды, егер де ұйымдастырушыларға сенім болмаса бармайды деп айтқан болатын.